Ақ көзірмен қапталған төбесінде шиесі бар бұл алып, Рождестволық пудинг Лондондағы әйгілі Хам Луи Сен Бибап дүкенінің терезесіне орнатылды. Яғни жақында Рождество болады деген сөз. Сәнді Вест Эндтегі дүкен сөрелері сатып алушыларды жылтырағымен бояулармен қызықтырады. Мұнда мысалы ашық қызыл және жасыл мұрындары бар көңілді бұғылар орнатылған. Бұл COVID-19-ға қатысты әлеуметтік шектеулерсіз бірінші демалыс маусымы. Біз отбасыларға дүкенге келіп көңіл көтеру үшін көбірек мүмкіндіктер жасауға тырыстық. Аяз атаға хат жіберуге болады. Гарри Поттердің сиқыршылары да бар. Олар шыршаның айналасында сиқыр жасайды. Бізде эльфтердің көптігі соншалық солтүстік полюстің жартысы жеткілікті болар еді. Бір терезеде миниатюралық жануарлар мен сиқырлы жаратылыстармен безендірілген айналмалы шырша бар. Сауда алаңында сіз қонжықтардың қатарын таба аласыз, ал ортасында пряник ойыншықтармен безендірілген алып рождестволық шырша бар. Біз әлемнің түкпір-түкпірінен көптеген адамдар біздің витриналарымызды көруге келетінін білеміз. Осы жолы біз шынымен сиқырлы нәрсе жасағымыз келді. Хам Луи үшін Рождество бұл бір жылдық дәстүр. Мерекелік сиқыр аяқталғаннан кейін сатушы келесіге дайындықты бастайды. Бірақ энергия бағасының өсуі, инфляция және экономикалық қиындықтар жағдайында Рождество биыл бюджеттік болуы мүмкін. Лондонның West End бөлшек саудасы 2021 жылмен салыстырғанда 24% жоғары болады деп күтілуде. Бірақ пандемияға дейінгі 2019 жылмен салыстырғанда 28% дейін төмен. Жалпы сатылым $900 миллион жетуі мүмкін. Индонезияда некеден тыс бірге тұру және жыныстық қатынас заңсыз болады. Жаза бір жылға дейін бас бостандығынан айыру. Бұл шетелдік туристерге де әсер етеді. Мұндай өзгерістер қылмыстық кодексті кеңірек қайта қарау барысында заңнамаға енгізілді. Басқа түзетулерге мемлекеттік органдарды қорлауға тыйым салу, сондай-ақ елдің зайырлы идеологиясына қайшы келетін көзқарастарды тарату кіреді. Сыншылар бұл демократияға қарсы қадам екенін айтты. Туристер де риза емес. Мен бұл идеямен келіспеймін, өйткені турист ретінде мен осы әдемі Бали аралына сүйіктіммен бірге пейзажды тамашалау үшін келем. Егер мен онымен бірге қонақ үйде тұра алмасам, мен екі рет ойланамын. Бұл туристік ағымға зиян тигізеді. Егер олар Балиде осы жұмақ аралында осындай заң енгізсе, онда бұл негізгі құқықтардың үлкен бұзылуы болады. Егер олар кірсе, мен бірден үйленемін. Қылмыстық кодекстегі өзгерістер 3 жылдан кейін ғана күшіне енеді. Алайда туристік компаниялар қазірдің өзінде шығындардан қорқады. Индонезия 17 мың аралдан тұратын ел. Халықты негізінен қалыпты мұсылмандар құрайды. Бүгінде елде заңды деңгейде неке адалдығын бұзуға тыйым салынады. Бірақ некеден жыныстық қатынасқа тыйым жоқ. Жаңа қылмыстық кодексте бұзушылықтар туралы ерлі-зайыптыларды, ата-аналарды және балаларды қамтитын шектеулер адамдар ғана хабарлануы мүмкін делінген. Бұл ретте 2025 жылға қарай заң күшіне енген кезде Балидегі демалушылар саны пандемияға дейінгі деңгейге жақындайды деп күтілуде. Бұл жылына шамамен 6 миллион адам. Шекарасыз дәрігерлер халықаралық ұйымы Конго Демократиялық Республикасында тырысқақ ауруы туралы хабарлайды. Ауру қоныс аударушылар арасында таралады. Жақында уақытша лагерлерге олардың жаңа толқыны келді. Қоныс аударушылардың екінші толқынымен біз тырысқақты тіркей бастадық. Бізге әртүрлі лагердегі адамдар диареямен ауыратын туралы хабарланды. Біз зерттеу жүргіздік және оның тырысқақ екенін растадық. Біз бұл тырысқақ емдеу орталығын 26 қарашада аштық. Алдыңғысын бәрін қабылдай алмайтынын білеміз. Сильвия солтүстік Киеву провинциясындағы шайқастардан қашып кетті. Онда Конго армиясы мен M23 көтерілісшілер тобы арасындағы қақтығыс жалғасуда. Баласы бар әйел Гома астанасы маңындағы уақытша лагерге қоныстан антисанитария бар. Бала диареямен ауырады және түні бойы қысады. Ол қатты шаршады. Таңғы 5-те мен оны көтеруге тырыстым. Ол тұра алмады. Мен көршілерден ең жақын аурухана қайда екенін сұрадым. Олар көрсетті. Бірақ олар бізге көмектесе алмады, өйткені өте әлсіз және өліп кетуі мүмкін. Олар маған басқа ауруханаға баруды ұсынды. Мен мұнда таңғы 8-де келдім. Жалпы Гома маңында мыңдаған иммигрант тұрады. Көбісі ауырады. Біз дүйсенбіден бері осындамыз. Ол таңертең ауырып қалды, қатты құсты. Сондықтан мен оны осында келдім. Өте шаршады. Олар оны емдей бастады. Мен оның баяу қалпына келіп жатқанын көрем. Соңғы 2 күнде бәрі жақсы. Шекарасыз дәрігерлер адамдарға көмектесуге тырысады, бірақ бәрі қаржыландырудың жетіспеушілігінен шешілер емес. Шекарасыз дәрігерлердің қаражаты жеткілікті деп айтпаймын, бірақ біз тырысқақпен күресу үшін медициналық салада ғана емеспіз ғой. Сондай-ақ бізде су таситын көліктер мен су тарату пункттері бар. Біз сондай-ақ қоқыс аударушылар лагерлеріндегі дәретханалардың санын көбейткіміз келеді.
Екі апта ішінде бұл орталық тырысқақпен ауыратын 250-ден астам науқасты қабылдады. Жерорта теңізінде қайырымдылық кемесінде бала дүниеге келді. Жаңа туған нәресте анасымен және үш бауырмен бірге Сицилияға жеткізілді. Дәрігерлердің айтуынша баланың денсаулығы жақсы. Геобаренс кемесінде жүктіліктің 9-ші айында тұрған тағы бір әйел болды. Ол қабылдауға келісті. Қалған 249 мигрант теңізде қалды. Жақын жерде тағы 2 кеме бар еді. Онда барлығы 300-ге жуық мигрант болған. Жақсы өмір іздеушілердің барлығы қоныстарын күтуде. Бірақ Италия мен Мальта мигранттарды қабылдаудан бас тартады. Мальта билігі елдің тым кішкентай екен және мұндай жүктемені жеңе алмайтынын айтады. Ал Италия үкіметі ауыр жүкті жалғыз көтер алмайтынын айтты. Қараша айында Италия билігі портқа мигранттармен бірге үш кемеге кіруге рұқсат берді, бірақ төртіншісінен бас тартты. Оның бортында 230 адам болған. Ол Францияға кетті. Бұл француз билігінің қатты наразылығын тудырды. Олар енді өз міндеттемелерін орындамайтынын және Италияда жүрген 3000 мигрантты қабылдамайтынын мәлімдеді. Қайырымдылық кемелері Ливия мен Тунис жағалауындағы суларды күзетеді. Ол жерде мигранттар Еуропаға жүзуге тырысады. Олар әдетте сенімсіз қайықтарды пайдаланады, жиі аударылып батып кетіп жатады. Бұл мигранттарды белсенділер таңдайды. Содан кейін олар Италиядан немесе Мальтадан адамдарды қабылдауды сұрайды. Рождество ешқашан күтпеген жерден болмайды. Йоган Ваннер әлемдегі ең ірі қолдан жасалған рождестволық безендіру жеткізушісі. Өйткені ол оларды алдыңғы рождестводан кейін бірден бастайды. Сондықтан энергетикалық дағдарыс бұл компанияның өндірісіне қатты әсер еткен жоқ. 83 жастағы кәсіпкердің дүкені Швейцарияның Базель қаласында орналасқан. Ол әлемнің түкпір-түкпірінен сатып алушыларды тартады. Қазір бизнес жақсы жүріп жатыр. Көптеген жылдар бойы картинінен кейін адамдар шығып, рождестволық әшекелерге ақша салуға дайын. Сіз оларсыз өмір сүре аласыз, бірақ адамдарға бұл қажет. Маған да керек. Маған клиенттер керек. Олар келіп, 54 жыл бойы көмектесіп келеді маған. Рождество әуесқойлары мұнда ерекше ойыншықтарды. Европалық әйнек, үрлегіштерді, дәстүрлі әшекейлерін және швейцариялық кадисиларды тауады. Көптеген кәсіпкерлер сияқты бұйылғы жылы Ваннер бағаны 3-5%-ға дейін көтеруге мәжбір болды. Өмір қысқа, мен өз отбасыма, немерелеріме бақыт тілеймін. Кейбір естеліктердің сақталғанын қалаймын. Мен адамдардың енді үйлерін безендіру үшін жиналмайтынына азап өкінемін. Үйімді адамдар өтіп бара жатып қарап, бұған күлімсіресін деп безендіремін. Дүкен Нью-Йорктегі, Лондондағы, Париждегі, Римдегі, Қытайдағы және Жапониядағы ірі тұтынушыларына тауарларын жеткізеді. Адам бойындағы мүсін Мексикадағы Юкатан түбіндегі ежелгі Ошкентоқ қаласынан табылды. Оның биіктігі 170 сантиметр. Ғалымдар бұл тұтқындаған жауынгердің мүсіні деп болжайды. Ол діни рәсімдер кезінде құдайларға ұсынылған болуы мүмкін. Біз үшін әрбір жаңалық маңызды. Назарымызды артымдағы осы ғимараттан табылған адам мүсіні аударды. Бұл мүсін майя үндістерінің дүниетанымының әртүрлі аспектілерін ұсынады. Ашкенток майя тілінде үш күннің табысы дегенді білдіреді. Қала біздің заманымыздың 250-9 жылдарында болған. Ол алғаш рет 16 ғасырда сипатталған. Мұнда алғашқы ауқымды қазба жұмыстары өткен ғасырдың соңында жүргізілді. Қазір Ашкентокта қабырға суреттермен гравюралары бар қалпына келтірілген пирамида орнатылған. Ашкенток өте маңызды орын. Мұнда көптеген гравюралар мен жазулар сақталған. Олар бізге оқиғалардың күндері, әртүрлі адамдар туралы және сол жердің атауы туралы білуге мүмкіндік береді. Қалада антропоморфты бағандар да табылды. Олар асыл адамдарды, жауынгерлер мен құдайларды бейнелейді. Сонымен қатар археологтар көптеген қабірлерді тапты, бірақ кейбіреулері тоналған. Ашкенток шалғай жерде орналасқан, сондықтан туристер мұнда сирек келеді. Солтүстік Англияның Ньюкасл қаласында қысқа аяз басталды. Осыған қарамастан адамдар қажетті заттарды, соның ішінде жылы заттарды алу үшін кезекте тұрады. Бұл гуманитарлық орталықта қысқа киім тек 50 британдық пенс үшін сатылады. Бұл шамамен 60 цент. Мен мұнда курткалар, пальто және көрпелер сатып алуға келемін. Біз бүкіл отбасын жылытуға көмектесетін заттарды сатып аламыз. Екі жемпір кию керек, біреуі көмектеспейді. Бірақ мұнда келген адамдарда бұл жемпірлердің барлығына ақша жетпейді. Өте суық, мен мүлдем қатты тоңып кеттім. Қызметкерлер аяздың келуімен келушілер көбейді деп күтті, бірақ олар үшін қаншама адам келе бастағаны таң қалдырды. Бір әйел мұнда азық-түлік алуға келмес бұрын күйеуін көрпеге орап өзі бірнеше жемпір кигенін айтты.
Ұлыбританияның ауарайы қызметі алдағы күндері суық және аязды болатынын ескертеді. Қайырымдылық ұйымдары жанармай тапшылығымен бірге қазір адамдардың өміріне нақты қауіп төніп тұр деп қорқады. Жыл сайын біз қыс мезгілінде суық үйлерде тұратындықтан орта есеппен 10 000-ға жуық адамның өлетінін көреміз. Егер бізде осындай жоғары бағамен ұзақ салқындау болса, бұл биыл да қайталанады деп қорқамыз. Қарттар үйлерінде қонақтардың жағдайын тексеру белсенді бола бастады. Біз тұрғындарымыздың қауіпсіз екеніне көз жеткізу үшін көбірек ыстық сусындар мен көрпелер береміз. Дағдарысқа дейін көптеген адамдарға отбасын асырау үшін азық-түлік сатып алу қиынға соқты. Енді жаңа сынақ келді, барлығын жылыстауға тырысыңыз. Жақында Вашингтон штатындағы американдық Такома қаласының хайуанаттар бағы мен аквариумына 2 жаңа морж келді. Олар канадалық аквариумнан халықаралық саяхат жасады. 6 жасар еркек Бальзак пен әйел Лакена өгей ағасы мен әпкесі. Олардың әкелері бір, ал аналары әртүрлі, бірақ туғаннан бастап олар бірге. Екеуі де жыныстық жетілу жасына жетті. Қазір Бальзактың салмағы 883 келі, ал Лакенінің салмағы 479. Бұл жағдайда толық ересек еркектердің салмағы 2 тоннадан асуы мүмкін. Әрбір жаттығы бұл қарым-қатынас орнатуға, олардың қызықтары мен ерекшеліктері туралы білуге болатын уақыт. Олар әртүрлі және жаттығуларға әртүрлі жауап береді. Морждар бастапқыда Канаданың француз тілінде сөйлейтін провинциясында оқытылды. Нәтижесінде 2 жануарда француз және ағылшын командаларын түсінеді. АқШ-та адамдардың қамқорлығына тек 14 морж ғана берілген. Бұл хайуанаттар бағы сонымен қатар осы жануарларды ұстауға және оларды жұртшылық алдында көрсетуге аккредиттелген елдегі 4-еудің бірі ғана. Олардың басты қаупі – климаттың өзгеруі. Олар демалатын еркін жүзетін мұздар азайды. Демалыс және аң аулау орындарына жету үшін әрі қарай жүзуге мәжбүр. Нәтижесінде олар құрлыққа оралады. Онда адамдармен байланысқа түседі, бірақ олар шуға өте сезімтал. Олардың диетасы мейрамхананың сапалы теңіз өнімдерінен тұрады. 6 айдан аспайды. Бальзак пен Лакенеге ветеринарлардың бүкіл тобы қамқорлық жасайды. Олардың арасында тіпті тістерінің саулығын бақылайтын тіс дәрігер де бар. Ол инфекцияның енуінен қорғайтын арнайы қақпақтарды кигізеді. We'll be right back.